Қырғыстанда сутка коронавирус 495 адамдан табылып, 4 жарақат қаза болды. Бұл туралы Республикалық штабтан bildirishdi. Маалыматқа лайық коронавирусты Бишкекте 150, Ош шаарында 17, Чüy облысында 78, Ош облысында 52, Талас облысында 23, Нарын облысында 5, Ысықкөл облысында 37, Жалал-Абад облысында 89, Баткен облысында 44 адам жұқтырып алды. Ал емі 1 күндө 527 адам сакайып шықты. Коронавирустан жалпы 51 адам айықса, 60 мен 774 кеше орға аймағында стационарларда 3.437 бейтап, амбулатордық түрді 3.771 мен 771 кеше дарлануды. Ақырқы сұтқада 3 пүтшер анализ жүргізілді. Сұтқа чинде өлкө бойынша 7 медицинал қызматкер коронавирус жүктіру алды. Ал әме 1 сұтқада үй карантиннен 9 стационардан 4 медицина Жалпы Республика covid 19 диагнозы менен медициналық қызмат арасында 3631 үшір қатталды, алардың ішінен 3372 мет қызматкер айғып шықты.